Жамбыл облысының әкімі Нұржан Ыржігітов Тараз қаласы орталық стадионында өткен Freedom QG лигасы 15-ші турының орталық матчының салтанатты шарасына қатысты. Спорт күніне орай ұйымдастырылған мерекелік шарада алдымен еліміздің эстрада жұлдыздары әннен шашу шашты. Аймақ басшысы көпшілікті мерекемен құттықтап спортшыларға сәттілік тіледі. Өз кезегінде Қазақстан Республикасы Футбол Федерациясының президенті Әділет Барменқұлов, Freedom QG жасөспірімдер футбол лигасының президенті Рухуш Шоқ, Грекиядан арнайы келген Тараз футболының ардагерлері Зурначиди Георгий, Хутиди Георгий және өзге де құрметті қонақтар сөз алып, орамды ойларын ортаға салып, лиганың маңыздылығын атап өтті. QG лигасының демеушісі кәсіпкер Тимур Турловтың қатысуымен тұсаукесер рәсімі ұйымдастырылды. Шара барысында жергілікті мұқтаж отбасыға Харекет қорының кезекті баспана кілті табысталды. Жиналғандар Тараз Қайрат командалары арасындағы тартысты футбол ойынын тамашалады. Түрлі ұтыс ойындары ойнатылып, көпшілікке мерекелік көңіл күй сыйлады. Айта кетейік, Freedom QG лига Қазақстанның кәсіпқой футбол клубтарының жасөспірімдер командалары арасында өткізілетін чемпионат. Жеңімпаз еліміздің намысын UEFA жасөспірімдер лигасында қорғауға мүмкіндік алады. 2023 жылы чемпионатта 2006 жылы туған жасөспірімдерден құралған үздік 12 команда бақ сынауда. 2025 жылы QG лига барлық облысты қамтуға ниетті және сол кезде қыздар лигасының жұмыс бастауы да көзделуде. Тахмина Талибжан, Ислам Хамшыбек, Азамат Бескенов, 77 News.